Облыс әкімінің орынбасары болып Ғалымжан Елеуов тағайындалды. Ол жаңа қызметке кіріспес бұрын мәжіліс депутаты болды. Айта кетейік, Ғалымжан Елеуов медицина ғылымдарының кандидаты, сонымен бірге заңгер мамандығын алған. 2011 жылы Назарбаев университетінің жоғары бизнес мектебін бітірген. Еңбек жолын қалалық емханада қарапайым дәрігерден бастап, бас дәрігердің орынбасары лауазымына дейін көтерілген. 2010 және 2021 жылдары Ақтөбе, Астана қалаларындағы жеке оңалту медициналық орталықтарының директоры қызметтерін атқарды.